Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Мен бүгін ең оңай цезарь салатының рецептісін сіздермен бөлісетін боламын. Ештеңені де қиындатпаймыз. Оңай, қолжетімді заттармен жасалатын цезарь салаты. Алдымен соусымызды дайындап аламыз. Мен осындай майонез таңдадым. Сіздер кез келген майонезді пайдалана берсеңіздер болады. Ыдысымызға салып алайық майонезімізді. Осының үстіне лимон. Сіздер свежий лимон пайдалана берсеңіздер болады. Чеснок. Қара бұрыш. Тұз. Енді осыны әдемілеп араластырып аламыз. Біздің соусымыз дайын болды. Маған осындай пекинский капуста керек болады. Осылай қатты жағын алып тастап, жұмсақ жағын тураймыз. Помидор тураймыз, төрт бұрыштап. Жұмыртқа тураймын, осылай ұзыннан. Салатымыздың құрамына осындай дүкенде сатылатын куриный рулет пайдаланатын боламыз. Бұны да төрт бұрыштап тураймыз. Қыздар, біздің міне салатымыздың құрамы түгел болып қалды. Енді кішкене салатымызға жасыл цвет беру үшін осындай жасыл жапырақтан турап жібереміз. Сосын осының үстіне жаңағы дайындап алған соусымызды саламыз. Араластырып, тарелкамызға орналастырамыз. Қыздар, міне менің салатым дайын болды. Осылай тарелкаға әдемі орналастырдым. Енді осының үстіне луковик кольца саламыз. Иісі жаман деп ойламаңыздар, ешқандай иісі де, дәмі де ондай қатты өткір емес. Алып пайдаланып көрсеңіздер болады. Жаңа мен турап алған жұмыртқаларымнан қалған. Осылай әр жеріне қойып шығайық. Терканың жіңішке жағынан үстіне сыр өткіземіз. Қыздар, міне менің өте дәмді, дастарханда ерекше болып тұратын ең оңай цезарь салатым дайын болды. Ұнаса каналыма жазылып, лайк басып қолдап кетіңіздер.